Баршаңызға қайырлы кеш, сіздермен Арайлым. Бүгін мен сіздерге 7 шелпектің рецептісін ұсынамын. Өте дәмді және лүпілдеп пісетін болады. Дәл осы рецепті көру үшін видеоны соңына дейін қараңыз. 300 мг жылы су құятын боламыз таза ыдысқа. Оның үстіне 2 ас қасық қант қосамыз. 1 шай қасық тұз қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. 1 шай қасық дрож қосамыз, яғни ашытқы. Ашытқы, яғни дрождың мерзіміне мән беріңіздер. Егер өтіп кеткен жағдайда, онда ол бізге көмектеспейді. 1 ас қасық майонез қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз, яғни майонездің түйіршіктері қалмайтындай. Ең соңғы ұнымызды сеткадан өткіземіз. Ұнымызды 2-ге бөліп өткізетін боламыз. Қасықтың көмегімен араластырамыз. Енді қалған бөлігін өткізетін боламыз. Алдымен қасықтың көмегімен араластырамыз, одан кейін қолмен араластырып, нан илейтін боламыз. Енді қамырымызды 40 немесе 90 минутқа жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді. Енді қолымызға кішкене мөлшерде ұн жағып, қамырымызды алатын боламыз. Өйткені қамыр басында жабыспақ болуы да мүмкін. Енді дәл осы видеода көрсетілгендей 7 бөлікке бөлеміз. Әрбір бөлігін дәл осы видеода көрсетілгендей домалақтап, бөлек шетке қойып қоямыз және әрине бетін жауып қоямыз. Біздің қамырымыз кеуіп кетпес үшін. Енді әрқайсысын жеке-жеке домалақ формада шелпектерімізді жасаймыз. Осы уақытта қазанға немесе табаға сұйық майымызды құйып, қатты қыздыртамыз. Мен дәл осындай формада жасадым шелпектерімді. Оттың астын орташа оттан жоғары қойғандарыңыз дұрыс. Сол кезде біздің шелпектеріміз тез пісетін болады және осылай лүпілдеп. Және сонымен қатар майды бойына көп сіңірмейді. Осылай айналдыра отырып пісіретін боламыз. Айналдырған кезде бізде барлық жерлері шелпегіміздің пісетін болады. Не достар, біздің 7 шелпегіміз дайын болды. Өте дәмді, жұмсақ, лүпілдеп шықты. Мен дәл осылай әсемдедім. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Рецептін міндетті түрде жасап, қайталап көріңіздер. Және бұдан да бөлек рецепттерді менің плейлист бөлімінен көре аласыздар. Алдағы уақытта қандай рецепттер күтесіздер, оны да міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер. Бұл мен үшін өте маңызды және сіздерге алдағы уақытта керемет рецепттерді түсіретін боламын. 7 шелпектің рецепті сіздерге ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар. Қоңыраушаны басып, все деген нүктені таңдауды ұмытпаңыздар. Сол кезде алдағы уақыттағы видеолардың барлығын бірінші болып көретін боласыздар. Одан бөлек, менің каналымда плейлист деген бөлім бар. Плейлист деген бөлімге өтсеңіздер, ол жерде барлық тағамдар уақыт-уақытымен бөліп жазылған және өзіңізге керекті тағамдарды іздеп таба аласыздар.